Армардақта ағайын тадыға қырғы екі арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Қазақстанда атом электр станциясын кім салады? Үкімет бұл сұраққа көп жылдан бері нақты жауап айта алмай келеді. Жалпы елде атом электр станциясын салу мәселесі соңғы 10 жылда күн тәртібінен түскен емес. Бірақ нақты шешім шықпады. Энергетика министрі Болат Ақшолақовтың айтуынша, біздің ел 4 мердігер компания бойынша таңдау жүргізіп жатыр. Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесіне әлі нүкте қойылған жоқ. Соңғы 10 жылдың еншісіндегі бұл сұраққа үкіметтегілердің өзі де жауап айта алмауда. Бірақ оның салынатын орны белгіленіп қойды. Ендігі мәселе ядролық реакторды салатын шетелдік компанияны анықтау керек. Үкімет 4 мердігер компания бойынша таңдау жүргізіп жатқан көрінеді. Оның ішінде қытайлық, кореялық, ресейлік және француздық компаниялар бар. 4 страны, то есть еще раз повторюсь. Біздің ел 4 мердігер компания бойынша таңдау жүргізіп жатыр. Олар қытайлық CNNC, кореялық KNNP, ресейлік Росатом және француздық EDF. Мен шенеунік ретінде олардың қайсысын таңдайтынымды айта алмаймын. Елімізге не керек екенін таңдауымыз керек. Бұл сұрақты кешенді түрде таңдауымыз керек. Бізге ең алдымен станцияны салудағы маңызды мәселе қауіпсіздік. Оның ішінде кадр да бар. Бізге өте көп кадр керек. Министрдің айтуынша, атом электр станциясын Алматы облысының Жамбыл ауданында салу ұсынылған. Қазақстан 2009 жылдан бері табиғи уран көлемі бойынша әлемде бірінші орында тұр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 21,6 мың тонна көлемінде уран өндірілген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Президенттің жаңа жылдық сыйлығы үкіметте ауыс-түйіс орын алды. 5 бірдей министр отставкаға кетіп, олардың орнына су жаңа басшылар тағайындалды. Премьер-министрдің орынбасары үкімет аппаратының басшысы лауазымына Ғалымжан Қойшыбаев жайғасты. Сәрсенбінің таңы жаңа тағайындаулармен атты. Жаңа жылда жаңа министрлерге қарық болдық. Өткен жылдың қорытындысы бойынша жыл министрі болған Асхат Аймағамбетов отставкаға кетіп, президенттің жарлығымен оқу ағарту министрі креслосына Ғани Бисембаев жайғасты. Бүгінгі күнге дейін ол министрлікте орынбасар міндетін атқарған еді. Ғани Бисембаев 1969 жылы Қызылорда облысында дүниеге келген. Өздеріңізге мәлім, өткен жылдың соңғы күндерінде әділет министрінің орны босап қалған болатын. Қанат Мусин конституциялық сотқа судья болып тағайындалған еді. Жаңа жылда әділет министрі лауазымы Азамат Есқараевқа бұйырды. Есқараев 1979 жылы Алматы қаласында туған. Соңғы қызметі премьер-министр кеңсесіндегі заңгерлік бөлім меңгерушісінің орынбасары. Сондай-ақ экология министрлігінде де ауыс-түйіс орын алды. Серікқали Брекешев өз орнын 1990 жылы Ақтөбе қаласында дүниеге келген Зүлфия Сүлейменоваға босатып берді. 30-дан енді асқан экология және табиғи ресурстар министрі Сүлейменова бұған дейін мәжіліс депутаты, одан соң экология вице-министрі болды. Ал Аманат партиясының хатшысы міндет атқарып келген Асхат Оралов мәдениет және спорт министрі болып тағайындалды. Оралов та жас министрлер қатарына кіріп отыр. Ол 1990 жылы Павлодар өңірінде дүниеге келген. Мемлекет басшысының жарлығымен Қайырбек Өскенбаев қызметінен босатылып, индустрия және инфрақұрылымдық министр қызметі Марат Қарабаевқа бұйырды. Ол да осы салада вице-министр болғанды. 1987 жылы Өзбекстанда туған. Не керек, тағайындалған 5 министрдің 4-теуі жастар. Өткен 30 жылдың ішіндегі ең негізгі кемшіліктердің бірі ол сол жастарға мына орын берілмеді, жастар өзінің орнын таба алмады деп сынап келді. Енді қазір мынау жаңа леп пайда болды. Сондықтан менің ойымша бұл бүгінгі таңда логикалық тұрғыдан мынау санаға сәйкес келеді. Өкіметте сонымен бірге билікте мынау тәжірибемен сонымен бірге жастық шақты бір-біріне байланыстырып отыру керек. Ал отставкаға кеткен шенеуніктердің одан арғы тағдыры қалай болмақ, оны уақыт көрсетеді. Олардың бірі халық үмітін ақтамаған үшін кеткен болса, енді бірі бұдан да жоғары лауазымға жайғасу әбден мүмкін. Депутаттар мәдениет министрі болған Дәурен Абаевтың үкімет құрамынан кетуіне себептер көп болды дейді. Жаңағы бір үлкен жиындарда бір сондай өзінің бір аудиторияға сөйлесіп отырған азаматтарына айтып отырған жаңағы репликалары болмаса тағы бір ескертпелері орынсыз болды. Енді ондай адам халықпен жұмыс істеуі қиын. Әрине мәдениет саласы мәдениетті білу керек. Бір екі өздеріңіз көрсеттіңіздер ғой, сіздердің әріптестеріңіз бір екі жерін. Мәселе көп қой. Мүмкін сол жүйенің ішіндегі мәселе де болуы мүмкін. Мүмкін министрліктегі бір кемшілік болуы мүмкін. Ол енді сол бүгінгі таңда бізде демократия болғанмен президенттік билік, сондықтан президенттің өзінің шешімі. Ол жерде саяси астарда болуы мүмкін, саяси емес астарда болуы мүмкін. Негізінде өзі әрбір адам кетуге дайын болу керек қой.
жалпы министрлердің бір орында көп отырмағаны жөн деп санайды халық қалаулары. Кетіп жатқанның бәрі атқарамады, оған енді президенттің жаңағы сыны жеткілікті оған. Вообще министрлер өте жиі ауысып тұру керек. Егер қолына келмесе ауысады, онда тұрған не бар? Енді үкімет кеңсесі деген ұғым болмайды, үкімет аппараты деп аталады. Бүгін Ғалымжан Телманұлы Қойшыбаев премьер-министрдің орынбасары үкімет аппаратының басшысы лауазымына тағайындалды. Ол бұған дейін премьер-министр кеңсесінің басшысы болған еді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Мереке күндері көптеген сауда желісі акциялары мен сатылымдар ұйымдастырды. Мұны интернет алаяқтары да пайдалана білді. Олар үлкен жеңілдіктер мен сыйлықтар жасаймыз деп тұрғындарды қызықтырып, құрықтарына түсіріп әлек. Алаяқтар өз құрбандарын қалай алдайды және олардың желідегі айласына түспеудің амалы қандай? Айдос Мәлігұлы айтады. Шымкенттік алаяқ жаңа жылды қарбаласты пайдаланып, телефон арқылы қоңырау шалып, Ақтөбе тұрғынын алдамақшы болған. Ол жәбірленушіге екі бөлмелі пәтерге ие болдыңыз деп уәде беріп, құжаттарды рәсімдеу үшін оның шотына 300 мың теңге аударуды сұраған. Ал соманы алғаннан кейін ұшты күйлі хабарсыз кеткен. Алданып қалғанын білген 27 жастағы жәбірленуші полицияға жүгініпті. Жедел іс-шараларды өткізу барысында Шымкент қаласындағы криминалдық полиция қызметкерлері 26 жастағы күдіктіні ұстады. Ол барлық кінәсін мойындады. Ол жәбірленушіге әйел адамның дауысымен қоңырау шалған. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, 2-ші бөлігі, алаяқтық бойынша қылмыстық іс қозғалды. Мереке күндері дүкендер мен сауда желілері мүмкіндігінше көп тұтынушы тартуға тырысады. Ал бұл алаяқтар үшін қолайлы әрекет. Олардың басты мақсаты жәбірленушінің ақшасын иемдену. Бұл үшін олар фишингтік сайттар жасайды және кез келген нәрсені сатады. Киім, электроника, ыдыс-аяқ және интерьер әшекейлері. Звонили, но я нет привычки предоплату оплачивать. Если надо услугу оказать, пусть приезжают, оказывается, я плачу. А если нет, то я ничего не скидываю. Там ясно по телефону, когда они говорят. Я уже так понимаю, как они разговаривают. Банки так не разговаривают. Эти мошенники у меня маме часто звонят. Я, честно, люблю, знаете, не по онлайн, а мне больше традиционно нравится. Когда пошел в магазин, то есть примерил, посмотрел, лучше так вживую. Бұл ретте алаяқтар өздерің банк қызметкері, полиция немесе сауда желісінің менеджерлерінің бірі ретінде көрсете алады. Психологтарының айтуынша, көбінесе 40-қа зенет жасындағы егде адамдар түсіп қалады екен. Обманщики всегда были, есть и будут. Алаяқтар бұрын болған, болған да және бола береді де. Үлкен кісілерге телефонмен сөйлескенде сақтықты үйрету керек. Кез келген жағдайда ақпараттың анық-қанығына көз жеткізіп алу керек. Алаяқтардың арбауына түспеу үшін бірнеше қарапайым ережені есте сақтау керек. Құпия ақпаратты үшінші тұлғаға беруге болмайды. Шынайы банк қызметкері немесе полицейге сіздің банк карталарынан деректер мен парольдер керек емес. Өтініштер мен қосымшаларды жүктеуде немесе банк карточкасын сұрайтындар алаяқтар ғана. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда тұрғындардан 40 миллион теңгеден астам қаржы жинап алған Мегамозг оқу орталығының үстінен іс қозғалды. Себебі кәсіпкер келісімшарттағы міндетін дұрыс орындамаған. Наразы топ бизнес иесі ақшамызды қайтарсын, не болмаса сотталсын деген талап қойып отыр. Толығырақ әріптесім Эльвира Рақымжанқызы тарқатсын. Жиналған бұл атананың әрқайсы жарнамасы желіні жарған орталыққа 200-400 мың теңге көлемінде ақша төлеген. Балаларын қосымша сабаққа бергендер жарты жылдың төлемін алдын ала аударыпты. Қаржыны қалтасына басқан кәсіпкер білім алушылардың кейбіріне жөнді сабақ үйретпеген болса, кейбір оқушылар орталыққа мүлдем бармаған көрінеді. Бізге енді ақшамызды қайырсын, басқа жерге учебный центрларға оқу орталығына балдарымызды бердік. Действительно сабақ оқытып атыр қазір. Жақсы етіп оқытып атыр. Енді бұл деген бір топ, бір кісі іс емес қой, бұлар деген целый бір топ өздері. Договорды бір кісі жасайды, ақшаны екінші кісіге аударады, например. Ал өзінің бәлен раз біздер ана директорын шақырттық, директор жоқ, за границей деп мына қыздар айта береді. Қайтарамыз деп әлгінге дейін жатыр, әлі жоқ ақша. Орталыққа бас аяғы 200 атаны алданған, арасында сол мақсатта несие алғандар да бар. Да, ипі Аслай Адебетова, Аслай Ерғанатын дейтін кісі ақшамен жинап алып, қашып кетіп отыр былай қарап отқанда. Бәлем ақша жинап алып отыр. Мен мысалы көпбалалы атанамын, тоже 200 жұмыстаймын, маған мен де ерігіп жүрген ештеңем жоқ. Кредит алып, солай соған ақша бердік, например. 100 мыңнан бастап 400 бірдеме мыңға дейін жинап отыр бәрі деген. Сол ақшаны қайтара алмай отыр мысалы. Енді бізге ақшасын қайтарсын, немесе сотталатын болса. Кәсіпкермен тілдесіп, мән-жайды өзінен анықтағымыз келді. Алайда орталық қызметкерлердің бірі бізді кіргізуден бас тартып, есікті
тар шапты. Наразы топ құзырлы органдарға арызданған, қазір тергеу жүріп жатыр. Аталған арызда қалалық прокуратурасы зерделу барысында алаяқтық қылмыс белгілері бар екені анықталды. Аталған арыздар Атырау қалалық полиция басқармасына жолданып, қазір уақытта қылмыс кодексінің 190 бабының 3-ші бөлігі 3-ші тармағы бойынша, яғни алаяқтық фактісі бойынша қылмыс ісі тіркелді. Қазір уақытта сотқа дейінгі тергеу амалы жүргізілуде. Жауаптылардың кінәлі не кінәсіз екендігін прокуратура анықтайды. Ал алданған ата-аналар проблема жылы жабылмай, ақшамызды қайтарып аламыз деген үмітте. Айта кетейік, Мегамозг орталығының жарнамасы әлеуметтік желіде әлі қызу. Мекеме өз жұмысын өткен жылы бастаған. Тұрғындардың сөзінше бизнес иесі қарызға белшесінен батқанымен қоймай, орталық филиалдарын аудандардан да ашуға ниетті. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК-42, Атыраудан. Қаңтардың екісі күні облыс аумағында екі жол апаты тіркелген. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша адам шығыны бар. Жол көлік оқиғаларына ауа райының қолайсыздығы себеп болған көрінеді. Толығырақ келесі сюжетте. Қаңтардың екісі күні Орал-Жолаев тас жолында ВАЗ-21093 маркалы автокөлігінің қатысымен жол көлік оқиғасы тіркелді. Мамандардың айтуынша 1988 жылы туған зардап шеккен азамат жолды белгіленбеген жерден кесіп өтпекші болған. Бүгінде бұл азамат дәрігерлердің бақылауында. Аталған жол көлік оқиғасы Орал-Саратов тас жолында орын алды. Жол апаты салдарынан 1960 жылы туған жаяу жүргінші жедел жәрдем келгенге дейін оқиға орнында көз жұмды. Ал ақ халаттылар Самара-Шымкент тас жолында орын алған апатта денсаулығына зақым келген жолаушының өмірін сақтап қала алмады. Көз жұмған кәмелет жасына толмаған жасөспірім екені анықталып отыр. Еске салсақ, Сырым ауданының Жамбыл және Қызылағаш ауылдарының тұсында Тәжікстан Республикасының азаматы қарсы бағытқа шығып Лада Грант автокөлігімен соқтығысқан болатын. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге жолаушыларға жолда абай болып жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Ауа райының қолайсыздығына байланысты алыс жолға шығып болуларын сұралады. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК-42 телеарнасы. Оралда көктайғаққа байланысты жарақат пункттеріне түскен науқастар саны күрт өсті. Дәрігерлер бірнеше күн бойы шұғыл режимде жұмыс істеп келеді. Облыстық көпбейінді аурухананы қабылдау бөлімі жарақаттанған жандарға толған. Толығырақ алдағы сюжетте. Дәрігерлер қолайсыз ауа райына байланысты өздерінің алаңдаушылығын жасырмайды. Аймақта қолайсыз күн райы салдарынан тайып жығылып жарақат алып, жазым бола жаздағандар саны күрт өсті. Бір ғана облыстық көпбейінді аурухананың жарақатпен қабылдау бөліміне 3 күнде 13 адам төсекке таңылыпты. Адамдар құлап жатыр сыртта. Жол көлік апаттарына ұшырап жатыр. Оның барлығы да себепкер болып табылады. Сондықтан да травматизм өте көбейіп кетті. Біздің ауруханаға негізінен осы 3 күннің ішінде 230 науқас қаралған. Аурухана лық толы адам. Көбісі құлап жарақат алғандар. Мереке күндері тәулік бойы емшара жүргізген дәрігерлер тұрғындарды сақ болуға шақырады. Жасы егде тартқандар қажет болмаса, күн райы қалыпқа келгенше үйден шықпаған жөн екенін айтады. Мәселен, жасы 70-тен асқан ақсақал үйінің алдында құлап қабырғасын сындырып алыпты. Құлап қалдым, осында келдім, қабырғам сыныпты. Енді ауруханаға жататын болдым. Дәрігерлер үлгере алмай жатыр. Көше көк мұз. Әр кабинеттің алдында шамамен 20 минуттай отырасың. Жаңа жылға тек 3 күн қалғанда үзбей қар жауып жұртты қуантқан болатын. Әйтсе де 1-ші қаңтарда кешкісін қар еріп, түнде жаңбыр жауды. Қардың еруі 2-ші қаңтар күнінде жалғасты. Соның салдарынан Орал қаласының көшелеріне су толды. Оған қоса көктайғақтың кесірінен жүріп тұру қиындады. Орал қаласы әкімінің баспасөз қызметінің хабарлауынша 11 арнайы техника су сору жұмыстарын жүргізуде. 2 күннің ішінде 330 текше метр су сорғызылған. 2 ауысымда 360 адам жұмыс істеуде. Барлығы 90 техника тартылған. Қалада су сору тазарту жұмыстары жалғасуда. Жалпы өңірде ауа райы құбылмалы болып тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК-42 телеарнасы. Ақтөбеде жаңа жыл мерекесінде қала көшелерінде 80 жұп аяз ата мен ақшақардың шеруі өтті. Мерекенің басты кейіпкерлері қала тұрғындарына жылы тілектерін арнап тәтті сыйлықтар сыйлады. Айдос Мәлікұлы тақырыпты жалғастырады. Ақтөбе көшелерінде жаңа жылдық атмосфера. Өткен жылдың символы жолбарыс ретро әндерді шырқаса, аяз ата мен ақшақар және биылғы жылдың символы қоян тұрғындарды құттықтап тәтті сыйлықтар үлестірді. Тұрғындар ертегі кейіпкерлерімен суретке түсіп жаңа жылдық хит әндер шырқалды. Приятно, эмоции, спасибо вам большое. Маленькие дети радуются там. Очень приятно, молодцы. Каждый день приходите.
Ақтөбеліктерге 80 жұп Аяз Ата мен Ақшақар мерекелік көңіл күй сыйлады. Ертегі кейіпкерлері қаланың барлық аудандары халқын құттықтады. Сауда павильондарында, аялдамаларда автобустағы жолаушыларға жылы лебіздерін білдірді. Вышли поздравить наших граждан. Біздің қала тұрғындары мен қонақтарын келіп жеткен жаңа жылмен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, жақсы көңіл күй және бар жақсылықты тілейміз. 2022-2023 жылға жаңа жылға қалалық бюджеттен бөлінген қаражат жоқ. Қазіргі таңда қала аумағында 5 аумақта шырша безендіру жұмыстары жүргізілуде. Ол біздің өзіміздің теңгерімде баланстағы шыршалар. Ақтөбе билігі жаңа жылдық бюджетті үнемдеп, 3-ші жыл қатарынан қазынадан қаланы безендіруге қаржы бөлмеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Хыргек телеарнасы Ақтөбеден. Ақтауда 2023 жылдың алғашқы күндерінде 69 сәби дүниеге келді. Дәрігерлердің айтуынша, аналар мен балалардың жағдайлары жақсы. Айта кетейік, Маңғыстау облысы әлі күнге дейін бала туу рейтингінде алдыңғы орында. Әріптесім тақырыпты жалғастырады. Мөлдір Утешеваның бұл 6-шы нәрестесі. Қаңтардың 2-сі күні қыз баланы дүниеге әкелді. Сәбидің салмағы 4 келі 820 грамм. Дәрігерлер өте жақсы қарауда. 2-сі күні таңертең. Дәрігерлердің көмегімен 4 кило 860 қызымды дүниеге келдім. 6-шы перзентім. Құдайға шүкір, жақсымын. Осы бірінші әуелі Құдай, сосын осы 26-тағы орталық аурухананың дәрігерлерінің өте сапалы қызметінің арқасында аман сау перзентімді өзімді де дүниеге келіп, жақсы жағдайда қарап жатыр. Жаңа жыл түні қалалық перзентхананың дәрігерлері мен акушерлері тоқтаусыз жұмыс істеді. 1-4 қаңтар аралығында ақ халаттылардың үйлесімді жұмысының арқасында 69 бала дүниеге келді. Ерекше көңіл бөлетін жағдай, оның ішінде 3 нәресте өте ірі салмақта 4850 грамм, 4860 грамм және 4700 грамм салмақпен дүниеге келді. Барлық балалар мамасының қасында, дендері сау. Жергілікті Ахажда, ақтаулықтар жаңа туған сәбилерінің құжаттарын реттеп, бөбектерге есімін таңдауда. Девочкам были присвоены популярные имена. Қыздарға көбіне Мариям, Айлана, Медина, Айдай, Айым, Айсофия, Хадиша, Раяна, Қазна деген есімдер қойылуда. Ал ұлдар үшін Хамза, Мүслім, Нартай, Мири, Санжар және Мұхамедәлі, Шадияр деген есімдерді жиі қойып жатыр. Бүгін тағы 80 баланың ата-анасы жаңа туған нәрестені тіркеуге өтініш берді. Айдос Ашкенов, Мұқағали Нұрдаулетов, Асылбек Абекенов, ТДК Хыргек телеарнасы Ақтаудан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды www.tdk42.kz я болмаса Instagram және Facebook әлеуметтік желілерінен біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.